Бірақ алайда бұл мәселеге біз дәлел ретінде бақытты табу ол ақшада емес деп айта аламыз. Яғни байырқа мен байлықта болғым келсе жүрегінен құтыл дейді деп тұр мына жерде. Яғни бұл жақта оған дәлел қайыр болуды айтсақ болады. Ол байлықта болып өзінің қарапайымдылығын жоғалтып алды, біріншіден адами болмысын жоғалтып алды. Яғни байлыққа көзі байланып қалды. Бұл жерде сол туралы айтылып тұр. Ал екінші дәлелде кедей болсаң да ешкімге зияны жоқ, таза жүрегіңді сақтау бұл ниеттегі ең маңызды дүниелердің бірі дейді. Бұған да біз толықтай келісеміз. Өйткені кедей болсаң да, бай болсаң да ең бастысы айтып кеткенімізде адами болмысты сақтау керек дейді. Ал үшінші мәрмәр жүректі иеленгенімен құр бақытсыздықтан не пайда дейді. Бұған да толықтай келісеміз. Өйткені мәрмәр жүректе біз бағана Викторның қазынасын айтып тұрмыз ғой. Яғни байлықтың егер бойында адамгершілік қасиеттері болмаса, байлықтың дымға да керегі емес деп тұр. Жақсы, керемет. Келесі өздеріңіз ұсыныстарын болсақ айта аласыз. Осы топтық Иә. Бірінші дәлел қазіргі заман талабына қарай расымен азат, еркін тәуелсіз өмір сүру ол ақшаға келіп тірелмейді. Алайда бақытты ақшадан іздеуге болмайды. Ол әрбір адамның өзіне байланысты. Себебі байдың да бақытсыз болуы мүмкін деп айтылып отыр. Мен бұл жауаппен толықтай келісемін. Себебі қазіргі заман талабына қарай шынымен де бақытты біз ақшадан іздемеуіміз керек. Бақытты біз айналамыздағы болып жатқан жайттардан, отбасымыздан, сонымен қатар өзіміздің ең бірінші өзімізден бастайтын болсақ, адами қасиеттілігімізден, адамгершілігімізді жоғалтпай, адамдарға деген сыйластығымызды әрқашанда қол ұшын беріп отыра, осы таза жүрекке иелену ол дүниедегі ең маңызды нәрселердің бірі болып табылады. Жақсы. Екінші дәлел, қазіргі таза жүрекпен иеленгенмен қазіргі замандағы бақытты суырып алу ол әрбір адамның қолынан келеді. Және де бақытты ақшамен теңестіруге болмайды. Бұл өте қате пікір. Мен бұл пікірмен шынымен толықтай келісемін. Тағы да алып қоса кетерім, бақытты ақшадан іздеуге болмайды шынымен де. Тура жолдан таю ол адамның осы өмірдегі ең маңызды қателіктерінің бірі болып табылады. Ұсынысын ба? Жақсы. Келесі. Екінші топтың бойынша себебі сыйға арқылы жасалған жүзік арқылы Виктора адамдарды андырып, жүрегі саудаға адамдардың көзін байлайды. Біз топ бойынша осы төртінші топтың ойына келсек, себебі Виктора бұл гауһар тасты адамдарды азғыру үшін қолданды. Яғни дегенмен бұл тастың өте сирек кездесетініне айта кету керек. Және де бұл ертегі кейіпкері Перінің Викторы қыздың сақинасы және бұл жерде тағы қосатынымыз періште алтын көрсе жолдан тайып дегендей, бұл жерде қайырболда да алтынды көріп өзі жолдан тайып кетті. Жақсы. Келесі. Бұл асықтасы Викторда ғана бар, ол адамдарды аулау үшін қолданатын сиқыр арқылы жасалған жүзік болып табылады. Екінші дәлел бұл ертегі кейіпкері Перінің қызы Виктораны